Баршаңызға қайырлы күн. Қазіргі кезде хит болып жатқан қойдың басын әзірлейтін боламыз. Көптен бері YouTube арнама видео салмадым, сондықтан қолдап қоюларыңызды сұраймын. Алдымен үйтілген, жуып тазаланған, тісі қағылған жаңағы басымызды дайындап алып, суық суға салып қайнататын боламыз. Яғни бұл жерде екі бөлікке басты ажыратып аламыз. Және де осылай суға салып, еті жұмсақ болып піскенше, кем дегенде 3 сағаттай қайнататын боламыз. 3-4 сағат өткеннен кейін шанышқымен шаншып көреміз. Еті жұмсақ болса, онда пісті деген сөз. Жаңағы басымызды сүзіп алып, арнайы ыдысқа салып қоямыз. Міне жақ бөлігі осылай етінен ажырап тұру қажет. Енді соусын дайындаймыз. Ол үшін бізге 3 тіс чеснок, қызанақ, лимон, укроп, кинза, зәйтүн майы, қара бұрыш, тұз және де томат қажет. Осы заттардың барлығын блендердің ыдысына салып, блендерді безіп алатын боламыз. Лимон шырыны 1 шай қасық көлемінде қоссаңыздар жеткілікті болады. Бұл жерде менде кішкене көбірек болып кеткен. Және томаттан 3 ас қасық саламыз. Кішкене қара бұрыш себеміз, тұз себеміз. Жарты шай қасық қантты мен артынан қостым. Сіздер ұмытпай осы кезде қосуға болады. Енді жақсылап араластырып алатын боламыз. Осындай масса болады. Бұл масса кішкене маған қоюлау көрінді, сондықтан жарты стақандай су құйдым. Суық құямыз. Осындай кішкене сұйықтау масса болады. Осы соусымызды бір ыдысқа құйып аламыз. Және де пісіп шыққан басымызды осылай салат жапырағының үстіне қойып, әдемілік үшін жан-жағына қияр, қызанақ қоямыз. Және де жаңағы соусымызбен басты жақсылап тұрып, бастың үстіне соусты құятын боламыз. Қолымызбен әдемілеп жағамыз, бұрыш-бұрышына барлық жеріне сіңу үшін. Осы соус арқылы жаңағы құйқаның дәмі білінбей қалады, өте дәмді болып шығады. Бастың етін ұнатпайтындар да жеп қояды. Осылай әдемілік үшін пиязды дөңгелек етіп тураймыз, көк пияз саламыз, сонда әдемі әрі дәмді болады. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді әрі берекелі болсын.